Елдегі жалғыз қазақ су шаруашылығы ғылыми зерттеу институтына қолдауға жет, себебі қаржылық қиындыққа тап болған мекеме мамандары ақсыз демалысқа кетуге мәжбір. Ал институт басшылығы коммуналдық төлемді төлеу үшін аумағындағы қоймаларды жалға беріп жүр. Бүгінде күрделі жөндеу көрмеген лаборатория ғимараттары әбден тозған. Мерей Байет су мамандарының бүгінгі жағдайымен танысып келді. Нұрлан Балғабаев соңғы 15 жылдан бері Қазақ су шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында жұмыс істейді. Ғалым мекеменің республикалық бюджеттен бағдарламалық нысаналы қаржыландыру конкурс арқылы 3 жылға ақшалатынын айтады. Сол бюджет қаржысына жоба жасайды, ғылыми қызметкерлер соның есебінен жалақы алады. Бірақ бұл конкурсты ұтудың өзі жарты жылға созылады екен. Министерство конкурс жариялайды, бір ай уақыт беріп, біз дайындаймыз. Оның кейін жібереміз, олар ана формальный предметімен тексереді. Екі шетелдік эксперт, бір өзіміздің Қазақстан эксперт. Олар да ұзақ қарайды. Уақытын бір айды, бір жарым айды қарайды, созылады. Сол сарапшылардың балы 25 балдан төмен болса, біздің берген жобаларымыз арғы жүрмейді. Ал енді 25 балдан жоғары алсақ, енді келесі этап ұлттық ғылыми кеңес деген бар. Соған өтеді. Ұлттық ғылыми кеңесінің өзінде біраз уақыт алады. Тәуелсіздік алған жылдары мекемеде 300 ғылыми қызметкер жұмыс істеген, қазір олардың 100 ғана қалды. Ғылым ордасы оның өзіне жалақы тауып бере алмай, мамандарының 25%-ын ақысыз демалысқа жіберген. Ғылыми зерттеу институтының басшылығы мекеменің күтіп баптау және де ағымдағы жөндеу жұмыстарына қаржы табу үшін аумағындағы бірнеше цех пен мынасында қоймаларды жалға беруге мәжбүр. Олардың бірінде көлік жөндеу орталығы орналасса, енді мына бірінде картон өңдейтін жеке кәсіпкерлік жұмысын жалғастыруда. Соның ақшасына біз жағын инфрақұрылымды ұстап тұрамыз, газға төлейміз, светке төлейміз, тағы теплоға төлейміз. Оған бізге министерстводан бар жақтан онда прямо ақша жоқ бермейді. Біз өзіміз қамтамасыз етуіміз керек. 70 жыл бұрын құрылған институттың техникалық базасы ескірген, ғимараттар тозып тұр. Ғалымдар 3-4 миллиард теңгеге жаңа құрылғылар мен автомашиналар қажет екенін айтады. Жалпы мекеме егемендік алғалы 4 министрлік пен бірнеше бірлестік құрамында болды. Былтыр жаңа құрылған су ресурстары және ирригация министрлігі құрамына кірді. Ал ведомство өкілдері жаңғырту жұмыстарына енді көңіл бөлмек. Егер олар конкурс қаржысы немесе басқа кірістері арқылы ғимараттарға қайта жөндеу жұмыстарын жөндей алмаса, біз бұл мәселені қарап көреміз. Дегенмен алдымен зерттеуіміз қажет. Ал осы уақытқа дейін ғылыми атағы барларға мемлекет үстемақы төлеп келген болса, енді ғылыми дәрежесі бар қызметкерлерге де осындай жалақы тағайындау қарастырылып жатыр. Министрлік өкілі жаңғырту жұмыстары мен материалдық техникалық базаның нақты қашан жаңартылатынын айта алмады. Ал ғалымдар тек Тараздағы емес, елдегі барлық ғылыми институттардың жағдайы бір дейді. Себебі барлығы ғылым туралы заң аясында қаржыландырылады екен. Сондықтан жауаптылар ғылымға қаржы бөлінбей, жаңашылдықтың болмайтынын ескерсе игі. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Елдар Байділдә, Тараз, 24 KZ.